Баршаңызға сәлем. Бүгін қыздарыммен осындай тәтті трайфл пісірдік. Видеоны бағалап, комментарияға өз пікіріңізді жазып кетіңіз. Бізге жұмыртқа қажет. Жұмыртқаны ең алдымен жуып алыңыздар. Кейін разрыхлительдің орнына мен жарты шай қасық тез әсер ететін дрожж қостым. Какао порошок, ұн және секер. Получай. Смотри. Соғасын? Я сама. Ой-ой. Мое неудачно упало. Да. А мое заряб. Екі жұмыртқа. 3 жұмыртқа мен 100 грамм секерімізді миксермен араластырамыз. Ұн, какао және қопсытқыш үшеуін бірге араластырып, жай-жайдан біздің жұмыртқалы массамызға қосып тұрамыз. Осы рецептпе пісіріп көріңіздер. Кейін противеннің түбін майлап, соның үстіне біздің дайын болған массаны құйдым. Бізге лайк басып қойыңыздар. Міне жайып осылай противенге құйып алдым. Кейін қызып тұрған пешке саламыз. Вот такой торт у нас получился. Пока қайнатыр сыртында күтуге не ждем. Біздің торт піскенше ыдысты жуып тастаймыз. Видеомызды қарағаныңызға рахмет. Кейін кремді жасаймыз. Ол үшін бізге сливки керек, творожный сыр және сахарная пудра. Ең алдымен сливкиді 4-5 минут миксермен соғамыз. Мен әр минут сайын миксердің жылдамдығын көтеріп тұрдым. 4-5 минут миксермен араластырғаннан кейін біз сахарная пудраны қосамыз және сливки қоюланғанша осы миксермен араластырып тұрамыз. Сливки қоюланғаннан кейін творожный сыр қосамыз. Және миксерді ең кіші жылдамдықта жайлап араластырамыз. Осылай біздің крем дайын болады. Енді піскен бисквитті алып, оны суытып қоямыз. Кейін кішкентай бөлшектерге бөліп, любой ыдысқа сала бересіздер. Менде бар осы ыдыс болды, сол себепті мен осы ыдысты пайдаландым. Енді бетіне дайын болған кремді жағамыз. Осының алдын мен глазур дайындап, оны суытып дайындап қойғанмын. Енді соны дайын трайфлдың бетіне құямыз. Кейін оформлениясын өз қалауларыңыз бойынша жасайсыздар. Менде мандарин болды. Сол себепті тек қана мандариннің өзін қоя салдым. Достар, бұл рецептіні мен өзімнің жерлесім, ұстазым, әрі ең ұнайтын фудблогерім Гүлжанат Нұрушевадан алдым. Жай мен қыздарыммен уақыт өткізу мақсатында осы видео рецептіні бірге түсіріп, бірге пісірген болатынбыз. Егер де ұнаған болса, лайк басып, қолдап кетіңіздер. Бәріңізге рахмет. Сау болыңыздар.